Yusuf Peygamber men zina jasağız kergen ayel. Yusuf Peygamber bala, onu satıp alğan kerven Mısır'a gelet. Mısır'a keles ala Pergaon'un vəziri sol balanı özüne satıp alat. Sütüp Yusuf'tu üyine alıp gelip, әйеліне береді, бұл біздің қызметшіміз болады деп. Мен кішкентай бала ғой, біраз күндер өткен соң Юсуфтың тәрбиесіне, көркіне, көркем мінезділігіне қатты көңілдері толып, өздеріне бала ғып алады. Уәзірдің әйелі оны бағып, қағып, асырай бастайды, оны өсіреді. Сөйтіп Юсуф ер жеткен кезде өте сұлу еркекке айналады. Оның сұлулығы күн өткен сайын арта береді. Оны өсірген уәзірдің әйелі Юсуфқа ғашық болып қалады. Оған әр түрлі сөздер айта бастайды, қырындай бастайды, оған ұнауға тырысады. Сөйтіп бұл оқиға байлардың әйелдерінің арасында тарап, уәзірдің әйелін қатты талқыға алады. Яғни уәзірдің әйелі өзінің қызметшісіне ғашық болып қапты, қырындап жүр екен ғой деп қатты өсектей бастайды. Ол өсек уәзірдің әйеліне де жетеді. Сөйтіп, сендер мен өсек қып жүр екенсіңдер ғой. Көрей көздеріңді, бұл сұлу жігіттің қасында өздерін қалай ұстайды екенсіңдер деп барлығын өз үйіне шақырады. Көмекке келіңдер деп барлығы келген соң қолдарына жеміс ұстатқызып қойып, оны турай бастайды. Енді қараңызшы, бұл әйел өзінің Юсуфқа деген құмарлығын ақтау үшін бұлар шақырып ап, сендер де сондайсыңдар ғой, менен асып қайда барасыңдар деген сияқты шақырады ғой енді. Сөйтіп барлығы отырып жемісті турап отқанда Юсуфқа айтады ғой, шық барлығына көрін дейді. Енді қызметшісі жарайды деп ортаға шығады. Сол кезде жеміс турап отқан әйелдер Юсуфтың сұлулығын көргенде датаву бастары кетіп, турап отқан жемістерінен өтіп кетіп, саусақтарын кесіп кете бастайды. Сол кезде әйел, көрдіңдер ма? Мен өсектеп жүретіндер, өздерің бастарын кетіп қалды ғой деп, өзін ақтап алады. Уақыт өте береді, Юсуфтың сұлулығына сұлулық қосыла береді, әйелдің Юсуф пайғамбарға деген желаниясы шегіне жетеді. Сөйтіп Юсуфқа кеп, мені пайдалан, мен сендікпін, кел бері дейді ғой. Сөйтіп Юсуф алейхиссалам шошып кетеді, шайтан келіп, жан таласып, жаман ойлар салуға тырысады. Ол ойдан Юсуф қатты шошып, қаша бастайды. Әйел алдын ала дайындалып қойған есік терезенің барлығын қымтап жауып тастаған. Ана жерде енді арпалыс бола бастайды ғой. Юсуф қашуға тырысады, ол тартуға тырысады. Юсуф алейхиссалам есікке қарай жүгірген кезде артынан жейдесін тартып, оны жұлып алады. Есікті ұстай бергенде есіктің ар жағынан біреу ашады. Ол ашқан адам сол әйелдің күйеуі уәзір болып шығады. Ол көріп, не істеп жатсыңдар, не болып жатыр мында дейді. Сол кезде әйел өзін ақтауға тырысып, барлығын жасап жатқан Юсуф, ол мені арсыздыққа шақырды, есік терезенің бәрін қымтап жауып тастаған деп өзін бір шетке алып кете бастайды. Юсуф, жоқ, мен ондай нәрсеге барған жоқпын дейді. Енді уәзір Юсуфты да баяғыдан біледі, әйелін де біледі, кімнің не істегенін біліп тұр ғой. Сөйтіп уәзірдің туыстарынан бір адам келіп, білгір болса керек, кімнің кінәлі екенін анықтау үшін жейдеге қарайық дейді. Жейде алдынан жыртылған болса, онда Юсуф кінәлі. Артынан жыртылған болса, Юсуф қашуға тырысқан, бұл тартуға тырысқан. Яғни артынан жыртылса, әйел кінәлі болған болады. Жейдеге қараса, жейде артынан жыртылған, әйел кінәлі болып шығады. Уәзір ашуланып, сен осы айлакерсің, сен осының барлығын жасаған деп, сен күнә жасап қойдың, күнәңе кешірім сұра дейді. Бұнымен Юсуфқа сынақ аяқталмады. Оны енді жаңа ауылдың байларының әйелдері көрді ғой үйге келіп. Солардың барлығы ғашық болып, оны зинаға тартқысы келіп, оны қызықтыруға, азғыруға тырысып, өзін ұнатуға тырысады ғой былайша айтқанда Юсуфқа. Бұдан шаршап кеткен Юсуф Аллаға дұға етеді. Я Раббым, бұндай ситуацияда қалғанша менің түрмеде отырғаным артық, я Раббым, мен түрмеге отырғышы деп дұға тілейді. Сөйтіп дұғасы қабыл болады. Уәзір ақылдасы былай ойланып, былай ойланып, әйелдерді көріп, ең ыңғайлысы Юсуфты кінәлі қылып түрмеге жабайық дейді. Сөйтіп Юсуф түрмеге отырады. Яғни жаман ойлар келгенде шығатын бір-ақ жол бар екен, ол қашу екен да.